Армысыз әлеумет, Астанадан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы таң, қазақ елі. Тікелей эфирде 24 кезет таңы, студияда әріптесі Марал Байғара. Жәрияші Қайрат Советбекұлы. Сөз басын осы жылан жөніндегі ақпардан бастайық. Ажалды жылан жол үстінде жатат деген қазақта сөз бар. Осы қыс жыланды қар бетінде, одан жол үстінен көргендер мұны неге жоруды білмейді ал. Ертеде үлкендер мұның атын ататпай түйме дейтін, үйге кірсе басына ақ құйып шығарып салады. Қыстың көзі қырауда жер бетіне шыққан жыланның қандай қауіп келуі мүмкін. Расында бұл нендей құбылыс? Әріптесім Шернияз Жалғасбекұлы зерттеп көрген еді, тыңдайық. Бұл жақсылықтың белгісі емес. Осылай деген желі қолданушылары қардың үстінде жорғалап жүрген жыланды көріп таңданып жатыр. Бірі жақсылыққа жорыса, екінші тарап бір бәлекеттің бастауы деп пікір білдірді. Уақыт өте келе қыс ұйқысынан ерте оянған айыр тілдінің бұл амалын Алматыда болған жер сілкінісімен байланыстырғандар да табылды. Бейне жазба 16 қаңтарда түсірілген. Ал Алматы апаты 22-сінен 23 қаңтарға қараған түнде болды. Жылан екі түрлі жағдайда жер бетіне шығады екен. Енді қыстың ұйқыда болатын нәрсе ғой бұл. Бірінші жағы зілзала, жер сілкінісі, қандай бір жағдайды бұл жан жануарларымызда біздің алдын ала болжап біледі екен. Жылан кейде мына жердің астында алтыны бар жерде болады екен. Сонда ол қалай десек, ана алтын ыстық қой. Сонда жылан жаңағы ыстықтан шыдамай далаға шығып, қайтадан кіріп ыстықтан шыдамай далаға кіріп шығып жүреді. Жыланды тек Алматы ғана емес, Ұлытау, бір жағы Түркістанда да көргендер бар. Бірақ ол жақтарда жер сілкінген жоқ, зоологтарда, жыландарда құлақ жарғасы жоқ, дей тұрғанмен олар тербеліске өте сезімтал. Расында жер арқылы өтетін дыбыстық толқындарды сезіп, табиғи апатты болжауы мүмкін екенін айтады. Алайда бұл зерттеліп толық дәлелденбеген. Смотрите, змеи. Видеоға қарап, жер сілкінісін сезген екен десек, барлық жылан жер бетіне шығар еді. Бірақ біз көрген бірнешеуі ғана. Негізі бұл тақырыпта зерттеу жұмыстары жүргізілген. Алайда жыландар жер сілкінісін сезеді деп кесіп айтуға толық дәлел жоқ. Ол болжам ғана. Ал синоптиктер биылғы қыс жылы болды дейді. Видео түсірілген аймақтарда жел 90 қаңтар айларында айтарлықтай аяз көтерілмеген. Тіпті кейде күннің көзі жібіп жаңбыр жауған. Бұл осының әсері деп пікір білдіргендер де бар. Екінші 10 күндіктің соңында аяздың әлсіреуі болжанады. Қыстың соңғы айының 3-ші 10 күндігінде облыстардың басым бөлігінде аязды және жылы күндердің алмасуы болады. Я, алдағы уақытта ара тұра аяз көтерілгенмен қыс қаһарына міне қоюы екіталай. Сондықтан қар кетпей жатып тағы жылан көргендер болса таңғалмаңыз. Шерния Жалғасбекұлы 24 кезет. Адам көркі шүберек деген сөз қалып барат, опа далап, одан қалды тәніне сурет салғызатындар енді бет әлпетін түгел өзгертуге көшкен. Я, пластикалық операцияны әйелдер ғана емес, еркектер де жасатады қазір. Сорақсы сол, кей адамдар бір емес, бірнеше рет пышаққа түседі. Психологтар бұл кейбіреулер үшін сән емес, ауруға айналды дейді. Ал әртүрлі процедураларға жүгініп, опық жегендер қайтпек. Тілшімізді тыңдайық. Сұлулық әлемді құтқарады дейміз. Алайда 21-ші ғасырдың трендіне айналған қолдан жасалған сұлулықтан адамзаттың өзін құтқаруға жет болып тұр. Артық қыламын деп тыртық қылып жатқандар аз емес. Мысалы, былтырғы 90 айында астаналық бойжеткен косметологиялық процедураға жүгініп, сапалы жұмыстың орнына өміріне қауіп төніп, операциядан бірақ шықты. Жамбасын дүзеп беремін деген косметолог ақыр соңында өзі айыппұл төлеп, ісі сотқа жетті. Жалпы 2023 жылы медициналық қызметтің сапасына байланысты 7720 өтініш түссе, оның 35-і сапасыз косметологиялық процедуралар. Оның 11-і жоспардан тыс тексерумен қаралды. 6-ауы 6 шағым негізді деп танылды нәтижесі бойынша, яғни соған сәйкес арғарды тиісті шаралары қабылданды. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 424 бабына сәйкес әкімшілік шара қолданамыз. Ол яғни 5 айлықты есептік көрсеткіштен 70 айлықтық есептік көрсеткішке дейінгі аралықта айыппұл төлейді. Егер де бір жылдың ішінде осындай бұзушылықты қайтадан қайталап жататын болса, онда 30 айлықтық есептік көрсеткіштен 700-ге дейін айлықтық есептік көрсеткішке дейін айыппұл төленеді, және де маман сертификатын қайтарып алу.
6 жыл бойы осы салада қызмет көрсетіп келе жатқан Алмагүл Жайлаубай мұндай қызметтерге қарсы. Өзі тек табиғи өнім арқылы жұмыс істейді. Оның айтуынша өзіне келген тұтынушы бұған дейін қандай процедуралардан өткенін, қандай емдік заттар пайдаланғанын білмейді. Соның салдарынан небір асқынулар мен қайғылы жағдайлар болады дейді. Қандай өніммен жұмыс жасайтынын сұрау керек. Космецевтика ма ол, әлде масс-маркет па, жаңағы қолданылып жатқан, мысалы, бетіне ең бір қарапайым түрі, чисткаға қолданып жатқан өнім, космецевтика ма ол, Қазақстанда тіркелген ба. Мысалы, біз космецевтиканы алғанда, ол арнайы орталықта бізге арнайы оқытылу арқылы беріледі. Егер біз ол жаңа космецевтикамен жұмыс істеуге арналған сертификатымыз болмаса, ол космецевтикамен жұмыс жасай алмаймыз. Бұл күнде арзанға пластикалық ота жасаймыз. Қисықты түзетіп, түзуді қатайтамыз дейтін жарнама көп. Бірақ қайсы шын, қайсы алдамшы? Опа далаптың түр-түрі көп. Бірақ мамандардың өзі ананың сүтімен әрленген табиғи бет әлпетіне ештеңе жетпейді дейді. Сіз қалай ойлайсыз? Зарина Кап, Арман Ақшабаев, 24 кезет таң үшін. Халық арасында кең таралған емдік шаралардың бірі хиджама. Қазір бұл ем түрінің жарнамасы желіні жаулап алған. Әйтсе де хиджамадан кейін денсаулығын күрт нашарлады деп шағым айтқан адамдарды да әлеуметтік желіде көптеп кездестіруге болады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының өкілі Елбек Тасболатұлының айтуынша, бұл өз ісіне жүрдім бардым қараған салғырттықтың салдары. Шариғат хиджамаға қарсы емес, тек хиджама жасайтын адам өз ісін жақсы білуге тиіс. Қазір мешіттердің жанында хиджама орталықтар жұмыс істейді. Орталықтарға діни басқарма тарапынан рұқсат берілген. Рұқсат берілерде ол орталықта жұмыс істейтін маманның біліктілігіне баса назар аударылады. Бұл орындарда арнайы оқудан өткен сертификаты бар, немесе бұрынғы хирургтер жұмыс істейді, дейді басқарма өкілі. Яғни хиджаманы кез келген жерде жасатуға болмайды. Бұл сала медицина саласына бағынады. Яғни хиджама өз алдына бір арнайы ритуал емес. Хиджама сол кезіндегі медицинаның бір көрінісі, қазірде ол құпталып, өзінің шартымен болса дұрыс болатын медициналық шаралардың бірі. Сондықтан ең бірінші хиджаманы жасайтын адам білікті маман болу керек. Кейінде осы хиджаманың да жарнамасы желде есіп тұр, мұның пайдасы қандай, еміне? Осыны білмекке жалпы практика дәрігері Шолпан Дайрабаева ханымды студияға шақырған едік. Қайырлы таң, Шолпан ханым. Қайырлы таң. Сонымен хиджама неден емдейді, қандай ауруға ем, ең алдымен осыны айтып өтсеңіз. Хиджама бізде дәстүрлі емес медицинаға жатады. Оның ішінде қазіргі уақытта көбінесе айттық, артериалық қан қысымы бар кісілерде, қан айналымының нашарлауы бар кісілерде хиджама жасатуға әуестен, көбінесе әйел кісілерге қарағанда ер кісілер осы көп жүгінеді хиджамаға. Сонда хиджама қауіпсіз бе, әлде қауіпсіз емес пе? Бәріне жасатуға бола ма? Әрине жоқ, барлық адамға болмайды, әрбір адам индивидуалды түрде қарау керек. Яғни көбінесе айттық, 18 жасқа дейінгі балаларға мүлдем болмайды, 40 жастан асқан кісілерге болады, яғни оның жалпы жағдайына байланысты, яғни шағымдары, қандай шағымдарына қарай жүргізілетін процедура болып табылады. Қауіпті болады, егер де ол жасайтын кісінің, яғни маманның медициналық білімі жоқ болса, және жасалынатын орынның санитарлық талаптарға сай келмесе, қаншама жұқпалы инфекциялық ауруларды жұқтырып алуға болады. Енді қан орталықтарына барып, қан тапсырған кезде, мысалға, толық қанда тексерістен өтіп барып қана, сіз ол жерде қан тапсыруға болады, е? Ал жаңағы хиджама орталықтарына барған кезде, енді сертификаты бар хиджама орталықтарының өзінде, олар толықта тексереме, осыны әлде оған қарамай ма? Ең бірінші, біз айтатын болса, қан орталықтарында міндетті түрде арнайы тексеруден өткізеді, яғни ең бірінші айтатын болса, қабылдайтын терапевт дәрігердің өзі сіздің жалпы анамнезіңізді сұрап бастайды, яғни қандай аурулармен ауырғансыз, қандай диспансерлік учетта тұрасыз ба, тұрмайсыз ба, және ең біріншіден қан қысымыңызды, дене температураңызды, және қандағы гемоглобиніңізді тексереді, және инфекциялық, яғни гепатит В, С және ВИЧ аурулары бар ма жоқ па, арнайы тексеруден өткеннен кейін ғана сіз қан тапсыруға өте аласыз. Ал мұнда хиджама жасайтын мекемелерде айтып тұрсыз ғой, ол мекемелерде егер де ол жердегі қабылдайтын маманның компетенциясы жеткен болса, сізді жалпы
шағымдарыңызды және анамнез жинауға мүмкіншілігі бар. Ал қазіргі таңда байқайтын болсақ, егер медициналық білімі жоқ болатын болса, ол кісі арнайы сұрақтарды және қандай аурулардың бар болғандығын және ол аурулар қандай салдарға алып келуі туралы білімі болмаса, ол кісі толыққанды ақпарат ала алмайды деп ойлаймын. Ал қандай медициналық білім болу керек жама жасау үшін? Әрине, ең біріншіден негізгі дейміз ғой, яғни 5 жылдық медициналық білім. Яғни медициналық білімде не болады? Адамның жеке дара физиологиялық дамуын және анатомиялық мынау қандардың, тірек қимыл және бұлшықеттердің орналасуларын жақсы білу керек. Ал егер де сіз қандардың орналасуын білмейтін болсаңыз, яғни капилляр мен күретамырларды шадастырып алып, мынау тілетін аппараттың өзінің тереңдігін дұрыс есепте алмайтын болсаңыз, сізде келген науқастың өзіне үлкен зардап шектіруіңіз мүмкін. Енді бір көрерменіміз айтыпты, бұл хиджама жасату дұрыс емес, өйткені ағза өз керек емес қанды шығарып тастайды деп. Пікірге не айтасыз? Әрине, ол көбінесе айтатын болсақ, әйел кісілерге тән шығар, өздерінің физиологиялық ерекшеліктеріне қарай арнайы белгілі бір жасқа келген кезде физиологиялық ерекшеліктер, яғни әйел кісілерде тоқтайды. Ал ер кісілерде көп жағдайларда мысалға айтамыз ғой, қанның қоюлануы болуы мүмкін. Қанның қоюлануы болған кезде хиджама жасайтын кісілердің көбісінде түсіндірулері бойынша, яғни біздерге түсіндірген кезде олар айтады, мынау тері мен бұлшықет арасында болатын қан айналым, яғни ол төмендеген кезде қан қойылынады, сол қою қандарды сору арқылы, яғни вакуумда теріс қысым қалыптастыру арқылы мынау ет пен бұлшықеттің арасындағы қою қандарды тартып аламыз деп жатады. Ну, бір жағынан қарайтын болсақ, физиологиялық жағынан қанның құрамына мән беретін болсақ, әрине кейбір жағымен келісуге болады. Бірақ бұл стандартты түрде барлық кісілерге, яғни ер адамдардың ішіне де барлығына бірдей оң нәтиже көрсетеді деп айту дұрыс емес. Ал сіздің айтып отырғаныңыз қандай да бір ғылыми зерттеулерге негізделген бе? Қазіргі уақытта айтқанымыздай, дәлелді медицина бойынша хиджама өзінің эффективтілігін дәлелдемеген, дәлелдеу әлі жоқ. Яғни бұл бізде жеңге айтқандай иглотерапия, гирудотерапия деген сияқты салалардың біріне жатады. Дәстүрлі медицинаға жатады, сонда мұның пайдасын бүгінгі медицина білмей отыр ма? Әлде зерттемегендіктен мағлұмат жоқ па? Аха, хиджама дәстүрлі медицинаға жатпайды, дәстүрлі емес медицинаға жатады. Яғни біздің денсаулық сақтау министрлігі бойынша ешқандай бұл хиджама туралы протоколдар жоқ, ешқандай да белгілі бір аурулардың емдеу нелеріне ұсынымдарына енбеген. Сол үшін қазіргі таңда біз медициналық тұрғыдан айтқан кезде біз өзіміз көбінесе айтамыз, ол психосоматика деңгейінде, яғни сенім наным. Ал осы мысалы хиджамадан зардап шеккен адам қайда бару керек, кімге жүгіну керек? Әрине, зардап шегуін бірден ол анықталмайды. Көп жағдайда біз ол арнайы бір уақыт өткеннен кейін, 6 ай, мүмкін 1 жыл өткеннен кейін, яғни ол жерде бірден шағым болған кезде, және айтамыз, хиджама жасау барысында науқастар естен тануы мүмкін, болмаса анафилактикалық шок болған кезде, олар бірден, егер сол мекемеде жедел анафилактикалық шок көрсететін өздерінің арнайы құрылғылары бар болса көмектесе алады, ал егер ондай болмаса, тек қана 103-ді шақыру болуы мүмкін. Ал кейінгі салдары болатын болса, өздерінің тіркелген емханаларына баруы мүмкін. Ол көбінесе қазіргі таңдағы белең алып отырған біздегі гепатит ВЦ аурулар, яғни бауыр циррозына алып келген кезде ғана біліп жатқан біздің науқастар бар. Науқастармен сұрастыру барысында еститін болса, олар айтады, 6 ай бұрын, немесе 1 жыл, 2 жыл бұрын осылай хиджама, яғни қан алдырғанмын дейді, қан алдырғанда өзіңіздің жеке банкаңыз болды ма деп айтамыз, ол кезде білмеймін, сол мекемедегі бір банканы, яғни бірнеше рет қолданған банкілерден осындай қан арқылы жұғатын аурулардың анықталып жатқандығы бар. Пайдасы мен зиянын айтып өткеніңізге рахмет, өйткені кейінгі кезде осы тіпті хиджаманы үйге барып жасататындар да көбейіп кеткен. Сондықтан бұның зияны бар екенін еске салып көрерменімізге айтып отырғаныңызға рахмет. Студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Бізде қонақта болған жалпы практика дәрігері Шолпан Дайрабаева. Хабарымызды жалғастырамыз. Арнамызға қосылған барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Біз тікелей эфирдеміз. Назарларыңызда 24 кезет таңы. Елде электромобиль көбейеді. Өйткені сырттан әкелінген бұл көліктен баж салығы алынбайды. Я Евразиялық экономикалық комиссия кеңесі одақ аумағына электр көліктерін башсыз өткізу мерзімін ұзартты. Мұндағы мақсат қандай? Экономика жаңалықтарының шолушысы Мерей Мұратханқызы көлік нарығына бойлап көрді. Мерей, қайырлы таң, сөз өзіңізде. Рахмет, әртестер. Мамандар елдегі автопаркты жаңартуға мүдделі, оның жай жапсарын сәлден кейін айтып беремін. Армысыздар.
Евразиялық одағы аумағына электромобильдерді башсыз өткізу мерзімі 2025 жылдың 31 желтоқсанына дейін ұзарды. Бұған Қазақстан бастамашылық еткен. Осылайша инфрақұрылымды дамытып, электромобильдердің нарығын жетілдіру көзделеді. Жалпы елде ауаны тазастауға бейіл, бұл үшін қоғамдық көлікті газға ауыстырып, электр карларды көбейту керек. Нәтижесінде бір жылда 10 қалада атмосфераның ластану индексі жоғарыдан орташа деңгейге дейін төмендейді. Мәжіліс экологиялық таза көлікті көбейту бойынша жаңа заңдар пакетін мақұлдап үлгерді. Бұл үшін инфрақұрылымды дамытып, электрмен жылдам қуаттайтын станцияларды көбейту маңызды. Ірі қалаларда электромобильдер үшін тегін автотұрақтар қарастырылып жатыр. Сондай-ақ, мұндай көліктерді өзге елге әкелу шығындары нарыққа әсер етеді. Мамандар жеке сатушылар да, дилерлер де қытайлық автокарлардың санын арттыруға мүдделі екенін айтты. Бұл өз кезегінде өзге өндірушілердің өніміне сұранысты азайтуы мүмкін. Қазір елде 8600 электромобиль бар. Елде жаңа көліктерге сұраныс артады. Freedom Finance Global сарапшылары осылай болжайды. Құзырлы министрлікте автопаркты жаңартатын уақыт жеткенін мойындады. Бұл үшін Алматы, Қостанай өңірлерінде қуаттылығы жоғары зауыттар салынбақ. Алматының индустриялық аймағында да жылына 80 мың көлік шығаратын кәсіпорын құрылысы басталады. Инвестициялық жобаның жалпы құны 72 миллиард теңге. Мамандары биыл темір тұлпар нарығы 10-15% өседі деп отыр, ал техникалық және экологиялық стандарттарға сай келмейтін көліктерді азайту үшін арнайы жоспар жасақталады. Еске салайын, былтыр 4,5 миллионнан аса жеңіл көлік сатылған, оның 5% 3 жылдан аспағандар. 10 жылдан асқандардың үлесі 70%-ға жуықтайды. Елдегі 3 миллион көлік саны осы санатта. Жаңа техниканың көбі Атырау облысында тіркелген, тізімді Астана мен Алматы облысы жалғайды. Жалпы былтырғы жыл еліміздегі автонарық үшін рекордты болды. 175 мың жаңа көлік сатылған. Freedom Finance Global сарапшылары биыл көлік құны 12-17% өсетінін болжап отыр. Мерейде, елде ескі көліктердің көп екені белгілі. Бұл мәселе қалай шешіледі деп ойлайсыз? Дұрыс айтасыз, сарапшылардың пайымынша жыл өткен сайын ескі көліктерге қазақстандықтардың қызығушылығы азайып бар жатыр екен. Жасы 20-дан асқан көліктерді сатып алатындар аз, қазір оның үлесі 34% шамасында, ал автопарктағы үлесі 47%-ға тең. Ұлттық статистика бюросы таратқан ақпаратқа сүйенсек, былтыр елімізде 5 миллион 260 мың көлік тіркелген. Оның 88% жеңіл, 9,9% жүк көліктері, 2,1% автобустар. Енді қазақстандықтар тарапынан тізгіндеп жүрген көліктердің көбі қай мемлекеттерден келгенін айтып өтейін. Мемлекеттік кірістер комитеті хабарлағандай, былтыр елге 149 мың жеңіл көлік кедендік тіркеуден өткен, оның жалпы құны 3 миллиард долларға жуықтайды. Әсіресе Қытайдан әкелінген көліктің үлесі басым, 46 мыңға жеткен. Грузиялық темір тұлпарлар да көшеден жиі кездестіруге болады, оның саны 40 мыңға жуықтап қалған. Біріккен араб әмірліктерінен 20 мыңнан аса көлік келді. Оңтүстік Корея мен Жапониядан 10-15 мың көлік әкелінген. Айтпақшы, сөз басында таза экологиялық көліктерге үкіметтің кеңшілік танытқанын айттық. Яғни, сырттан әкелінген электромобильдер үшін баж салығы алынбайды. Ендігі бір қызық нәрсені айта кетейін, ол бізге таңсық болған электромобильдердің де дәурені ұзаққа бармайтын сияқты. Өйткені сумен жүретін көліктер өндірісі көптеп қолға алынуы әбден мүмкін. Бүгін байқағандай, электромобильдердің проблемасы ол өздерінің батареялар, олардың жылдам қуаттамауы, жылдам зарядталмауы, содан кейін жаңағы олардың қымбат болуы, оларды өндірген кезде лас технологияларының қолданылуы, мысалы литийдің жетпеуі әлемде, мысалы литийді де мысалы негізінен Африкадан алады дейді. Африкада балалардың жаңағы еңбек күші қолданады дейді, сондай әртүрлі әңгімелер бар. Әрине оның орнына қазір натрий қолданбақшы жатыр, натрийда тарап өте көп таралған элемент. Сонымен қатар жаңағы бұрынғы батарейлерді сұйық электролит қолданатын еді, қазір енді сұйық емес, жаңағы қатты электролит қолданады деген өте бір жақсы қызық
қозғалыстар бар технологияда. Бірақ мына Жапонның айтып отырған Toyota-ның айтып отырған осы сумен жүру технологиясы ол енді электромобильдерден де мықты болуы керек. Сарапшының айтуынша, бұрын су тегімен жүретін көлік бар еді, енді кәдімгі ағып жатқан сумен жүреді. Енді мұндай өндіріс іске қосылса, бензин, дизельді немесе токпен жүретін көліктердің қажеті болмайды. Мұның артында мұнай мен тоқ батареяларымызда өндірісі азаяды. Жаңа заманның көлігі қоршаған ортаны ластамайды, тіпті мұндай техникаға бір құйған суды қайта жаратуға болады екен. Әртестер, менің айтарым осы, экономикамыз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын, сіз кезек өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет, жаңа сумен жүретін көліктер жайында айтып өттіңіз. Әріптесіміз Фариза қазір Шартарап айдарында да осы жайында толығырақ айтып беретін болады. Рахмет. Әлемде 26 миллионнан астам электрокөлік бар екен, бұл халықаралық энергетика агенттігінің дерегі және бұл көрсеткіш 2030 жылға қарай 80 миллионға жетуі мүмкін. Тек тоқпен емес, қазір су тегімен жүретін көліктерде сұраныста, мәселен, көлік өндіруде жетекші мемлекеттің бірі Оңтүстік Корея 2040 жылға қарай су тегімен жүретін көлік санын 6,2 миллионға жеткізуді көздеп отыр. Тоқпен жүретін дедік, су тегімен жүретінді де айттық, ал әлем елдерінде сумен жүретін көліктер бар ма? Бұл жөнінде Фаризадан білейік. Қайырлы таң. Сонымен сумен жүретін көлік бар ма? Қайырлы таң, әріптестер. Сумен жүретін көліктер қолданысқа әлі енген жоқ, бірақ ондай көліктің үлгісі жасалды. Көлік нарығында төңкеріс жасағысы келетіндер көп. Көліктердің жерде емес, көкте кептелісте тұратын күні де алыс емес. Болашақтың көлігі қандай болмақ? Ол жөнде Шартарап айдарында. Жанармаймен жүретін автокөліктерді электрлік емес сутекті қозғалтқышы бар көліктер алмастыруы бек мүмкін. 2015 жылы Жапонияның Toyota компаниясы сутегімен жүретін алғашқы автокөлікті жасап шығарды. Сол жылдың өзінде 400-ге жуық көлік сатылған. Көліктің аты Mirai. Жапон тілінен аударғанда болашақ дегенді білдіреді. Басты ерекшелігі бір қуатталғаннан соң 650 шақырымға жуық жол жүре алады. Бұл тоқпен жүретін көліктен 3 есе артық жүреді дейді сарапшылар. Сутегі улы көмір қышқыл газын бөлмейді. Біз қоршаған ортаны барынша ластамау үшін осындай тиімді жолын қарастырдық. Және ол жүзеге асты. Мұндай көлік сутегі мен оттегіні сіңіріп, электр қуатын айналдырады. Осылайша оны қуаттауға уақыт жұмсалмайды. Соңғы кездері сутекті қозғалтқышы бар көліктер Жапония, Корея, ақш және Қытайда белсенді түрде енгізіліп жатыр. Швейцариялық Nano Flowcell компаниясы 2 жыл бұрын теңіз суымен жүретін көлік құрастырды. Бұл Quantina 25 электр көлігі. Тіпті қуаттауды қажет етпейді. 4 орынды спорттық көлік небәрі 5 секундта сағатына 0-ден 100 шақырымға қозғалады. Ең жоғары жылдамдығы сағатына 200 шақырым. Көлік сұйық аккумулятормен жабдықталған. Ол кәдімгі тұзды теңіз суы негізінде дайындалған. 2026 жылдан бастап адамзат діттеген жеріне әуе таксилерімен жетуі әбден мүмкін. Бұған германиялық Volocopter компаниясы 2 жыл бұрын уәде берген еді. Өткені көлік барлық талапқа сай. Дубайда өткен сынақ кезінде әуе таксиі 5 минутта 200 метр биіктікке көтерілген. Кабинаға 2 адам сияды және олардың қауіпсіздігі үшін арнайы парашюттер мен 9 қосымша қуаттағыш орнатылған. Жоспар бойынша 2030 жылға қарай әуе таксиі Дубайдағы қоғамдық көліктердің 4-тен 1-ін құрайды. Мұндай таксиді смартфондарға арналған қосымшалар арқылы шақыруға болады. Міне осылайша қиял ғажай фильмдерде көрсетілетін көліктер шындыққа айналмақ. Мендегі ақпараттас мен тәмәм, әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңа рахмет, Фариза. Жалғастырайық. Биыл
Атырау облысында 10300 гектар жерге дән себілет. Өңірдегі 332 шаруашылық көктемгі дала жұмыстарына дайындықты пысықтау үстінде. Бүгін диқандар бас қосып саладағы мәселелерді талқылады. Сондай-ақ тұқым таңдау, өнім алудағы жаңашылдық және зиянкестермен күресу әдістері бойынша семинарға қатысты. Ресейден келген мамандар тыңайтқыштарды қолданудағы тәжірибелерімен де бөлісті. Қазір өңірдегі шаруаларды тағы бір толғандыратыны жанар жағармай мәселесі. Жеңілдетілген бағамен берілетін дизель отынының аздығы шаруаларды әбігерге салып отыр. Дегенмен жергілікті билік мәселені шешеміз деп уәде берген. Мен 150 гектар егінгем жылда. 150 гектар егінге 4,5 тонна дизель отынын қарастырып отырмын. Ал мен енді 160 тоннадай расход жасаймын дизель отынын. Енді мен қазір біліп тұрған жоқпын, шешеміз деп айтып жатыр енді. Мен шешілетін шығар деп ойлаймын. Шешілмесе 4,5 тонна дизель отын деген бізге енді көп болса әрі кеткен 6 күнге жететін отын да. Оның әрі қарай қалай егін салады. Павлодар облысында туризмді дамытудың жаңа өңірлік бағдарламасы қабылданды. Ол бойынша алдағы 5 жылда жалпы құны 8,2 миллиард теңгенің 30-ға тарта жобасы жүзеге асуға тиіс. Бағдарлама инвестициялық және инфрақұрылымдық жобаларды қамтиды. Маңызды жобалардың бір шамасы Баянауыл ауданында жүзеге асады. Мәселен, жазға қарай Сабындыкөл жағасында 400 орындық демалыс үйінің құрылысы басталады. Баянауыл ауданында туристік маусым 3 айға созылады. Осынау қысқа мерзімде ұлттық парк 200 мыңдай туристі қабылдап үлгереді. Демалыс орындарының көбі Жасыбай көлінің жағасына шоғырланған. Бүгінде олардың саны 60-тан асады. Ал қыс мезгілінде тек 5-еуі жұмыс істеп тұр. Орталық коммуникацияның жоқтығынан қалғандары қызметін тоқтатуға мәжбүр. Атамекен кәсіпкерлер палатасының жанындағы салалық кеңесте туризмді дамыту тақырыбы жиі талқыға түседі. Инфрақұрылымды дамыту, өздеріңіз білесіздер, экологияға келіп тіреледі. Демалыс орындарын көмір жағып жылытуға болмайды. Сондықтан біз түрлі нұсқаларын қарастырудамыз. Басқа курорттар сияқты газ өткізу туралы ұсыныстар айтылып жатыр. Қысқы туризмді дамытуға Баянауылдың көркем табиғаты сұранып ақ тұр. Осыдан бірнеше жыл бұрын Мырзашоқы тау-шаңғы кешені қолданысқа енген болатын. Соңғы жылдары таулы аймаққа қар тым аз түсетін болды. Соның салдарынан шаңғы жолы жабық. Жауапты басқарма басшылары көп замай жасанды қар жасайтын агрегат іске қосылатынын жеткізді. Биыл қардың аз түсуінен тау шаңғысы базасы іске қосылмады, бірақ біз жобалық сметалық құжаттамалар әзірлеп жатырмыз. Жасанды қар жасайтын техника бар, бірақ оны істеуге судың жоқтығы қолбайлау болды. Биыл Мырзашоқы тауына жақын жатқан ауылға су келді. Қысқы туризмді дамытуға қол жеткіземіз деп ойлаймын. Павлодардың туристік компаниялары Баянауылға бір күндік турлар ұйымдастыруды жолға қойған. Қысқы саяхатқа Мырзашоқы тау-шаңғы кешені, Қоңыр-әулие үңгірі, Кембіртас, Найзатас, Әулие-бұлақ, Жасыбай, Торайғыр көлдерімен Баянауылдың көрікті жерлері кіреді. Алдағы туристік маусым алдында 10-ға тарта жоба әзірленіп жатыр. Қарлығаш Қасиетова, Дәулет Қошқарбаев, Марат Игіліков, 24 кезет, Павлодар облысы. Былтыр Ақмола облысының туризм саласына 27 миллиард теңге инвестиция салынды. Аймақта жаңа қонақ үйлер мен демалыс орындары пайда болып, инфрақұрылым айтарлықтай жаңарды. Соңғы 3 жылда Бурабай мен Шортандыда демалушылар саны 150 мың адамға артқан. Дегенмен бұл бағытты зерделеген мамандар туризм талаптарының түрленгенін айтып отыр. Шортанды мен Бурабай зеренді сауықтыру аймақтары Ақмола облысының негізгі демалыс орындары саналады. Соңғы жылдары ол жерлердің инфрақұрылымы жаңарып, жаңа туристік бағыттар ашылды. Бірақ қазір қонақтарды тамылжыған табиғат ойын сауықтыру мен таңғалдыру оңай емес деп отыр мамандар. Туристердің дені емдік сауықтыру қызметтеріне басымдық береді. Ақмола облысында табиғат аясындағы белсенді демалыстан бөлек түрлі шипажайлардың да болашағы зор. Шипалы балшық, йод пен бром тұзды көздері де бар. Жергілікті минералды суды айтуға да болады. Инфрақұрылым мәселесі де шешімін тапты. Жол түзеліп, негізгі бағыттарда жаңа демалыс орындары пайда болды. Қазір қонақ қабылдайтын нысандарды жаңартуға көп көңіл бөлінген. Облыс бойынша туризм саласының 7 бағытына субсидия бөлінеді. Былтыр жаңа ғимараттың құрылысына қажетті техника алуға жұмсалған қаражаттың бір бөлігін өтеуге бюджеттен 15 миллион теңге бөлінді. Мемлекеттік қолдау арқылы ұсынылатын қызметтер сапасын арттыру көзделген. 105 миллион теңгеге 10 өтінім келіп түсті. Бәріне де
қолдау көрсетіледі. Осы аптадан бастап кәсіпкерлердің есеп шотына аудара бастаймыз. Бірінші наурызға дейін келер жылдың жобаларына құжат қабылданып жатыр. Қазір 70-ке жуық кәсіпкерден өтінім келіп түсті. Ал Ақтөбе облысында туризмді қолдауға бюджеттен 168 миллион теңге бөлінген. Бұл жолы шамамен 4 миллион теңге гидтерді оқытуға жұмсалады. Себебі өңірде осы мамандарға сұраныс артқаны байқалады. Былтыр демалыс орындары 140 мың қонақ қабылдаса, биыл бұл көрсеткіш шамамен 150 мыңға ұлғаюы мүмкін. Осы ретте Димаш тур деп аталатын жоба жүзеге асырылады. Оның негізінде туристер әлемге әйгілі әншінің туған жерімен таныса алады. Димаш турдың былай айтқанда тұсаукесерін өткіздік 23 жылы осы қараша айында. Сонымен қатар биыл жоспарымыз сол жақтан осы Димаш турдың әрі қарай потенциалын туристік бағытын әрі қарай жүргізуге тиістіміз. Қытай болсын, Корея болсын, сол жақтардағы туристер осы Ақтөбе облысына алып келу мақсатында қасында жұмыс атқарып жатыр. Елімізде келетін туристер саны бойынша Ақмола облысы көш бастап тұр. Биыл 1 миллион 200 мың адам Көкшетау өңірінің кереметтерін тамашалайды деп жоспарланған. Соның ішінде шетелдіктердің үлесі едәуір артпақ. Себебі қыркүйекте Астанада дүниежүзілік көшпенділер ойындары өтеді. Оған келетін қонақтар Бурабайға да тоқталатыны сөзсіз дейді мамандар. Мансұр Есқожин, Аслан Абуталипов, Айнадин Молдабеков, Виктор Полянный, 24 KZ. Енді мәдениет жаңалықтарына ойыссақ, Назерке, қайырлы таң. Айтар, қандай ақпарыңыз бар? Қайырлы таң, әріптестер. Мынау Қазақтың Моцарта атанған талантты жас Рахат Би Әпсағын 16 ақпан күні Европада концерт береді. Дәл сол шығармашылық кеште Брюс операсының тұсауы кесілмек. Бұл шығарма 1375 жылы жазылған поэма мен Рахат Бидің докторлық зерттеуінің қосындысы деуге болатын шығар. Енді бұл кештің тамаша өтетініне өз басым сенімдімін. Өзге де жаңалықтар алдағы айдарда. Қытай халқы жаңа жылда тойлауды бастап кетті. Шығыстағы көршіміз оны ай күнтізбесі бойынша атап өтеді. Цунзе деп аталатын көкті мейрамы елдегі басты думанның бірі. Қазақ бұл мейрамды шаған деп атайды. Ол Қытай дәстүрімен мәдениетіне сәйкес 40 күнге дейін жалғасады. Қытайлар асыға күтетін көктем мейрамын тойлауды бастап кетті. Әдетте мемлекет Григориан күнтізбесі бойынша жаңа жылды 31 желтоқсанда қарсы алады. Алайда Қытай халқына өз күнтізбесі маңыздырақ. Қытай жұрты биылғы жыл сәтті әрі халыққа жайлы жыл болады деп санайды. Бұл елде айдаһар өркендеудің символы күшті әрі асыл жаратылыс деп есептеледі. Биылғы жаңа жыл жылдағыдан ерекше. Бейжіңдегі жарық шамдар шоуын көруге арнайы келдім. Керемет ұйымдастырылған. Бұдан кейін отбасымызбен демалуға, елді аралауға жолға шығамыз. Айдаһар қолайлы жыл, сәтті жыл болатынына сенем. Мейрамның шығу тарихы қызық. Қытай аңызы бойынша нян деген қорқынышты құбыжық. Ол жыл сайын келіп, адамдар мен жануарларды жұтып қоятын болған. Нян қызыл түстен, оттан және қатты дыбыстан сескенген. Қытайлықтардың ырымдап от шашып, есік терезелерін қызыл түске бояп тастайтыны содан екен. Бертін келе, бұл бүтін бір елдің дәстүрі мен мәдениетіне айналып кеткен. Экологияға байланысты жаппай от шашуға тыйым салынған. Оны осы алаңның тұрғыны ретінде жақсы түсінеміз. Дегенмен от шашушыз мереке, мереке бола ма? Орталықта өтетін шоуды тамашалауға келдік. Жұмыстан кейін бой сергітіп, жақындарыңмен атап өту бәріміз үшін маңызды. Қытайлықтар үшін бұл қасиетті мейрам. Олар оны космоста жүрсе де тойлайды. Ғарыш станциясындағылар космонавтармен байланысқа шығып, бір-біріне құттықтау жолдайды. Біздің экипаж атынан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Көктем мерекесін ғарышта тойлау арасында ерекше. Бұл мейрамның маңызы зор. Биылғы жыл ең қуанышты жыл болады деп сенемін. Базарларда азық-түліктер төмен бағамен саудаланып, концерт, түрлі фестивальдер ұйымдастырылады. Тіпті жұрттың көңілін көтеру үшін қоғамдық көліктерде жылжымалы жәрменкелер өткізіледі. Әртістер би билеп, жолаушыларға қойылым қояды. Біздің үйге кешкі асқа мерекелік дастархан жайып, отбасымыз жиналады. Үйге азық-түлік алуға базарға шыққанмын. Қажет заттарды пойыздан табам деп ойлаған жоқпын. Мұнда қой, тауық еті, көкөністер мен жеміс-жидектердің түр-түрі бар. Бастысы өте арзан. Бейжіңде мерекелік іс-шаралар үлкен саябақтарда өтеді. Ең ауқымдыларының бірі айдаһарлар биі. Өнерпаздар дәстүрлі қойылым қойып, әуеде дрондардың көмегімен шоу жасады. Оны тамашалауға елдің түкпір-түкпірінен мыңдаған адам келді. Қытай жаңа жылы ең әуелі отбасылық мереке. Тұрғындар өзге өңірлердегі туыстарына барады. Ал шетелдегі Қытай азаматтары отанына оралады. Бұл күндері әуежайлар мен теміржол вокзалдары лық толып, үлкен кезек пайда болды.
Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, мейрамның алғашқы күндерінде сапарға шыққан адам саны 200 миллионнан асқан. Сұранысты қамтамасыз ету үшін қосымша 176 бағытта пойыз іске қосылды. 26 қаңтардан бастап жолаушылар саны артты. Бүгінгі күнге дейін 3,13 миллиард азамат саяхаттаған. Мереке соңына дейін бұл көрсеткіш 9 миллиардқа дейін жетіп қалуы мүмкін деп отырмыз. Маусым кезінде қажет болған жағдайда қосымша әуе рейстер ашылып, пойыздар саны көбейтіледі. Көктем мерекесінде бүкіл Қытай елінде ресми демалыс жарияланды. Биылғы мейрам 10 ақпаннан 17 ақпанға дейін жалғасады. Жұрт бір апта бойы демалады. Руслан Бақытбекұлы, 24 кезет, Қытай Халық Республикасынан. Ал Кәріс ұлтында жаңа жыл соляль деп аталады. Бір сөзбен бұл көкте мерекесі, жаңару мен гүлдену уақыты. Мерекеге орай Алматыдағы Корей музыкалық комедия театры Айдахардың туу атты концерттік бағдарлама ұсынды. Қойылым ежелгі шығыс мифологиясынан сыр шертеді. Концерттік бағдарлама шымылдығын интро көрнекі шоуымен Айдахарлар шеру ашты. Өнерпаздар Корей ұлтының ән жырларымен қатар қазақ авторларының туындыларын нақышына келтіре шырқады. Мың бұралған бегеде орын табылды. Айта кетейік, шығыс дүниетанымында Айдахар даналықпен күш қуаттың нышаны, сондықтан бұл жолғы ду-дүрмектің маңызы ерек. Жаңа жылдық мереке Корей ұлтында 3 күн тойланады. Жануарлар әлемінің ғажайып фотосуреттерін көрем десеңіз ұлттық музейге барыңыз. Мәдениет ұшағында National Geographic журналының арнайы көрмесі ашылды. Әлемнің 20 шақты үздік фотографы 70-ге жуық таңдаулы шығармасын сынған. Атап айтсақ, Майкл Ник, Стив Уинтер, Пол Никлен, Беверли Жубер және басқалары. Қазақстандағы тұңғыш көрмені өткізуге табиғат фотосуреттерінің хас шебері редактор Кэти Морын жетекшілік етті. Келушілер кадрдағы тұмса табиғатқа тамсанып қана қоймай, фотография өнерінің тарихына тереңірек көңіледі. Астанада бастау алған іс-шара жазға салым Алматыда жалғаспақ. Екі үлкен мақсатты айқындап көздейді. Бірінші кезекте осындай керемет фотосуреттер арқылы біздің мына адамзаттың табиғаттан жырақ жатпағаны, бәріміз бір табиғаттың бөлшегі екенімізді көрсетеді. Сол арқылы жаһандық тұмса табиғатты сақтауға, экологияны сақтауға, экология проблемаларын жойылып бара жатқан жан жануарлардың қандай рөл атқаратынын табиғатта экожүйеде соларға халықтың назарын аударту. Ал Семей полигоны туралы қазақстандық Айқай фильмі Францияның Визуль қаласында Азия киносы халықаралық фестивалінің байқау бағдарламасына енді. Картина ядырлық сынақтың жабылуының 30 жылдығына байланысты мемлекеттік қолдаудың көмегімен түсірілген. Көрсетілім алдында антиядырлық тақырыпта сурет салатын Кәріпбек Күйіковтің шағын көрмесі ашылды. Айқайдың премьерасына көрермен көп жиналды. Мамандар қазақстандық фильм фестиваль жүлдесіне және Европа кинотеатрларында көрсетуге лайық картина деп мойындап отыр. Бұл фильмді бірнеше рет көрдім. Көрген сайын көңілім ерекше толқыды. Тақырып та актерлардың шеберлігі де керемет. Өмірлік маңызы бар өте өзекті мәселелерді қозғайды. Біз кейде фильмдерді таңдай алмай қиналамыз. Айқайға қатысты ешқандай талас болған жоқ. Байқау бағдарламасына бірден қостық. Что вышло из зала, и хочу сказать, что полный зал. Зал көрермендерге лық толды. Сұрақ жауаптың өзі 40 минутқа созылды. Осының өзі картинаның көрерменді айрықша тәнті қылғанын көрсетсе керек. Семей полигоны туралы негізі көп айтылады, бірақ Қазақстаннан нақты не болғанын ешкім түсіне бермейді. Фильмнің тақырыбына мен осы фестивальде көрсеткен кезде, бұл елдің біздің елімізде болған қасіретті оқиға жайлы фильмді қалай қабылдайтыны маған қызық болды. Және өзге елде, яғни мынандай өркениетті дамыған елдегі біздің тағдырымыз, біздің өткен өміріміз, біздің тарихымызға олардың пікірі, олардың көзқарасы, олардың жалпы біз жайындағы түсінігі білгім келді. Мендегі ақпарат легі осындай. Сөз тізгіні өздеріңізде, әріптестер. Ақпарыңа рахмет, Назерке. Рахмет, Назерке. Хабарымызды жалғастырсақ. Жақан жаңалықтарынан АқШ Израильді Газадағы атысты уақытша тоқтатуға шақырды. Келісім Хамастың тұтқындағы адамдарды бостандыққа жіберіп, палестиналық бейбіт тұрғындарға гуманитарлық көмекті арттыру үшін тиімді болмақ.
Бұлай деп, Ақ үйдің ұлттық қауіпсіздік жөніндегі ресми өкілі Джон Кирби мәлімдеді. Ресми Вашингтон, Рафақтағы Израиль күштері кепілдегі екі азаматты босатқан соң осындай тоқтамға келген. Хамас тұтқындағы барлық адамды босатпай, Газаға еш тыным жоқ дейді Америка билігі. Өкіншіке орай бізде кепілге алынғандардың барлығы қайда, оларды кім, қандай күйде ұстап отырғаны туралы нақты ақпарат жоқ. Тіпті олардың кейбіреу өлім құшқан болуы да мүмкін. Мұны мойындамасқа болмайды. Қандай жағдай болса да біз дегенімізден қайтпаймыз. Қақтығысқа гуманитарлық үзіліс жариялануы тиіс. Израиль әскері Газаның оңтүстігіндегі Рафах қаласын атқылауды бастағаннан бері өңірдегі жағдай шиеленісті. Ахуалға алаңдаулы Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтар жөніндегі жоғарғы комиссары Газадағы атысты шұғыл тоқтатуға үндеген мәлімдеме жасады. Операция бейбіт тұрғындар арасында көп шығынға әкеліп, Газадағы гуманитарлық жағдайда одан әрі ушып тұруы мүмкін дейді ұйым өкілі. Бір жарым миллионға жуық палестиналық Мысыр шекарасына жақын маңда бас сауғалап жүр. Басқа қашатын жері қалмады. Шабуылдан әсіресе әйелдер мен балалар көп зардап шегуде. Мұндай қатыгездікке әлем жол бермеуі тиіс. Саяси шешімге тезірек қол жеткізуіміз керек. Ал Газаның оңтүстігінде әскери қақтығыс күшейді. Израиль әскерінің әрекетінен бейбіт тұрғындар Хан Юнис және тағы басқа шаһарлардағы ауруханаларға қарай бас сауғалап бастаған. Бірақ науқастарға лық толы емдеу орындарында ине шаншар жер жоқ дейді дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері. Олардың айтуынша емделіп шыққан жүздеген науқастың өздерінің барар жер жоқ. Сол себепті мектеп сияқты басқа нысандарды пайдалануға мәжбүрміз деп отыр. Бүкіл нысанды аурухана ішінен тігілген қала деуге болады. Қазір мұнда 700-ге жуық науқас ем алуда. Тағы 20-сы реанимация бөлімінде жатыр. Мұнан бөлек 20 мыңнан астам босқын емдеу мекемесін паналауға мәжбүр. Өйткені олардың барар жер, басар тауы жоқ. Ең қауіпсіз орын әзірге осы аурухана. Ақыш соты Илон Маскты түсініктеме беруге міндеттеді. Мәселе осы елдің құнды қағаздары мен биржалар жөніндегі комиссия тергеуінен туындаған. Олар Масктың твиттердегі қалайша 44 миллиард долларға сатып алғанын тергеп жатыр. Бір аптадан кейін соттың өтетін орны мен күні анықталады. Комиссия Маскты былтыр сотқа берген. Бірақ SpaceX басшысы түсініктеме беруден бас тартқан. Енді спорт жаңалықтарына ойысақ, қазақ қыз жігіттері әлемдік аламанда топ жарды. Қысқы спорттар бойынша кезекті маусымның аяқталуы жақын, осы тұрғыда жарыстар жиынтастырылып, соңғы медальдар жиынтығы сарапқа салынып жатыр. Ұлттық құрама спортшылары да белсенділігін арттырып, қазір әлемнің түпкір-түпкіріндегі жарыстарға қатысуда және жақсы көрсеткіш тіркегендер де бар. Анық-қанығын әріптесім Аслан Қаженов айтып берсін. Аслан, тізгін өзіңде. Иә, рахмет. Тәртіптер, алдағы минуттарда жалғастырамын. Жалғыз өзі ел намысын қорғайды. Қазақстандық Думан Бисенаев Италияда өтетін шаңғы марафонына аттанды. Байрақты бәсеке жыл сайын тұрақты ұйымдастырылады және 5000-нан аса адамның басын қосады. Айтулы аламанға 40-қа жуық елдің өкілдері қатысады. Араларында жалғыз қазақ жігіті бар. Ол Думан Бисенаев. Айта кету керек, Думан осылай Финляндия және Эстонияда өткен додаларға да жалғыз өзі барды. Ерекшелігі сол, бір адам болсын қатысса да жарыс алаңына сол елдің туы тігіледі. Ең негізгі миссиям осы дейді шаңғышы. Тағы бір айта кетерлігі, ол жаттығуға және жарысқа қажетті қаржыны өз қалтасынан шығарады. Яғни бюджеттен бір теңге де алмайды. Италияға сапары барысында арнайы семинардан өтіп, қысқы спорттарды, оның ішінде шаңғы спорттарын дамыту бойынша білім алмақ. Бұған қоса кәрі құрлықтың халықаралық талаптарға сай базаларын көреді. Сол жақта жергілікті спортшылармен жаттығу жасайды. Артынша жоғарыда айтқан әлемдік аламанға қатысып, жүлдеге қол созып көреді. Бұл жарысқа енді өзім бір жарым айдай дайындалдым. Енді бұйыртса 42 шақырым марафон болады. И возрастной категориялар бойынша. И сол жерде біз екі күн, 17-сі, 18-сі, бірінші күні классикалық стилде, екінші күні еркін стилде. Жалғыз шаңғы марафоны ғана болып қоймайды, ол жақта семинар өтеміз, сосын оқу-жаттығу жиындары болады. Ең бастысы ол мен үшін бұл жерде тәжірибе алмасу.
Айта кетейік, осыдан бір ай бұрын арнамыздан думан туралы сюжетті көрсеттік. Қарқаралының қазағы өзінің туған жерінде шаңғы базасын қалыптастырсам деп шапқылап жүр. Осы мақсатта балалардың секциясын ашып, шәкірт тәрбиелеуді бастап кетті. Енді Италияда білген түйгенін елге әкеліп, Қарағанды облысының төріндегі шаңғы базасын жетілдіруге және болашақ чемпиондарды даярлауға қолданбақ. Әріптестер, менде бар ақпарат, әзірге осы, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Аслан. Спорт жаңалықтарымен шығарымды тәмамдаймыз. Аман сау болыңыздар. Қайраттарыңызға ашымасын. Басты ақпаратқа арнаға қосылып болсын.